шыдырман және тыңшылық оқиғалар, романтикалық драма және өмірден алынған оқиғалар. Бүгінгі бағдарламамыз осы жөнінде болмақ. Қазақстан тарихын әлем тарихынан бөліп жаруға болмайды. Біздің нұсқа құмсаға. Естеліктер толқынында. Река Іле өзені. Каждый вечер күн сайын кешкісін осынау үлкен су жолында кемелерге бағыт сілтейтін шырақ жағылады. Бұл жерде бакеншілердің еңбегі ерен. Аса өзенді жуасыту оңай шаруа емес. Сол бакеншілер кемелердің бағытына шартты белгілерді қойып шығады. Олар су көлігі жүріп өтетін өзен жолының тереңдігін немесе бір түн ішінде таязданып шыға келген жерлерді көрсетіп отырады. Жүк арту жұмыс аяқталды. Экватор кемесі бірінші рейске аттанып барады. Оны тәжірибелі капитан Терентай Оразбеков басқарады. Жолдастар, сапар сәтті болсын деген тілек айтылған ғажайып кадрлар мен жетісуді бағындыруға бағытталған алғашқы қадамдардың арасын ондаған жыл бөліп тұр. Леодисеясы бәрі қалай басталып еді? Балшық астындағы құпия, кеме тағдыры және су астында қалған қала. Естелік толқындары бойынша саяхаттау. Ол инженер ретінде ұсақ түйекке дейін қолынан келгеннің бәрін істеді. Бірақ қаржының жетіспеуі сол уақыттың өлшемі бойынша жақсы бір істің аяқталуына мүмкіндік бермеді. Кейін боран соқты, табиғат тос мінез танытып, кемені жағалауға шығарып тастады. Бірінші тарау. Адамдар мен кемелер. Тарихқа тереңірек үңілу. 1881 жыл орталық мемлекеттік мұраға генерал-губернатор Колпаковскийге жеделхат. Біз Англиядан темірден жасалған кеме алдырып, алдағы жылы Іле өзені бойынша жүзіп өтпек болдық. Жолаушылар тауарлар тасып, жалпы Іле өзеніне сауда-саттықты дамытуды ойластырып жатырмыз. Кеме 1882 жылдың мамыр айына дейін дайын болу үшін асығып жатырмыз. Жоғары мәртебелім, қолдаушылық білдіріп деп үміттенеміз. Соңынан Поклевский мен Юлдашевтың қолы. Осы оқиғаның бас кейіпкерлері, былайша айтқанда, әңгіме арқауына айналған адамдар. Енді әрқайсына жеке тоқталамыз. Иван Иванович Козел Поклевскийдің өмір тарихы жұмбаққа толы. Оның өмір жолында жаңашылдық пен сәтсіздіктер көп кездесті. Она полна тайн, она полна открытий и провалов. Поляк көтерілісші, инженер, сәулетші. Парижден Жетісуға 1872 жылы жер аударылған Иван Иванович Ян Поклевский. Жолдар мен көпірлер, су бұрқақтар тіпті қала жобаларын жасаған және тұрғызған. Мысалы, Жаркент. Бұл қаланың жобасын Ян Козел Поклевский жобалаған. Ол да осы өлкеге жер аударылған тамаша мамандардың бірі. Құлжа Қытайға өтіп кеткенде Иван Иванович барлық шеберханасынан, болат құятын механикалық ұстаханасынан айырылды. Алайда жақсылықтан үмітін үзбеді. Талантты инженер Іле өзенде кеме қатынасын реттеу жөнде жаңа жоспар құрды. Көкесі туған жері Сібірде кеме қатынасын дамыту ісімен айналысты. Осы өлкеде ертеректе оның ата-бабалары тұрған, бәлкім осы жағдайда әсер етсе керек. Әрине, күнделікті, күйбең тірлікте ықпал етті. Өйткені бір нәрсемен айналысу керек. Поклевский өзенді толық зерттеген соң кеме қатынасын қолға алуға болады деген ұйғарымға келеді. Көздегеніне жетуге тек қаржының жоқтығы тұсау болды. Сондықтан ол танымал саудагер сол кездегі Верный қаласының бірінші гильдиясының саудагері. Ұйғыр Уали Ахун Юлдашевтың көмек сұрады. Уали Ахун Юлдашевтың жиған тергені өте көп еді. Ол жайлы Верный қаласында Пугасов саудагердің өзі Уали Ахунмен теңес алмады. Коммерсант Ғабдуалиев Юлдашевтың қоласында істеу мүмкін еді дегендей түрлі сөз өрбіді. Жетісуда Уали Ахун туралы неше түрлі аңыз тарады. Әдеттегідей ондаған арба жүздеген арбаға айналды. Сауатсыз саудагер барлық санды жадында сақтайды екен. Жаркент шаһары соған тиесілі десті.
Юлдашев келген қонақтарын 40 бөлмелі үлкен үйінде тақтан аумайтын орындықта отырып қабылдады. Міне ол, қамқадан тігілген, терден жасалған қалпақ кейіп ордендерін тағып отыр. Бұл суретшінің қаламына сұранып тұрған көрініс, Генс естеліктеріне. Замандастары кезінде ол туралы өзінше бір патшасымақ деген пікір білдірген. Ал Юлдашев Паклевский ұсынған жобаның болашағы бар екенін бірден аңғарды. Ян Паклевский Уалиахун Юлдашевпен келіскеннен кейін расында қолдауға ие болды. Сөйтіп 1881 жылы сол кездегі әскери губернатор Колпаковский Герасим Алексеевичке жедел хат жолдап, Англиядан кеме алдырғысы келетін ойын жеткізді. Выписать пароход из Англии. Екінші тарау. Ағысқа ғасы. Әділдігін айту керек, бұл Лені бағындыру жөндегі алғашқы жоба емес. Өзенге алғаш рет 1854 жылы жазда бірінші кеме жіберілді. Саудагер Кузнецов Верныйдың алғашқы қоныстанушыларына азық түлік жеткізбек болды. Іле бекетінен жоғарылау тұста өзенде үлкен, ебедейсіз баркас тұрды. Ол Балқаш көлінің жағасында жасалынған еді. Оны құрылысшылардың бір ай бұрын ғана іле бекетіне алып келгенін көргенмін. Олар қарсы соққан желдің кесірінен көлді екі аптада жүзіп өткен. Іле өзенімен жоғары қарай 300 шақырым жолды екі айда еңсерді. Петр Семенов Тяньшанскийдің жазбасынан. Қайғылы аяқталған оқиға. Жүрек болмайтын ну қопа, масалар, соналар, қабандар тіпті жолбарыстардың шабуылы. 120 ауыр күнге ұласқан сапар нан сатудан түсіп үлгермеген кірістің бәрін жұтып қойды. Тасымалдан соң астықтың төрттен бір бөлігінің құны 5 сиыр тұрды. Осыдан саудагер Кузнецов шығынға батып өзіне өзі қол салды. Бірақ пионер кәсіпкердің есімі ғылым тарихы мен императордың географиялық қоғамының жазбаларында сақталды. Іле өзенімен жүзіп бара жатқан кеме туралы идея әрине сол уақыттың өлшемі бойынша фантастика болатын. В принципе, была по тем временам, конечно же, фантастикой. Бұл бастаманы жүзеге асыру 30 жылдан кейін де оңайға түспедім. Бұған осынау өлкеде адамдардың аш шоғырлануы себеп болды. Енді ғана дамып келе жатқан аймаққа ресурстар жетіспеді. Жетісу облысының басшылығы тіпті биік таудағы ағаштарды отауға да тыйым салды. Тау етегіндегі ағаштар түгел кесілді. Мен Ленин атындағы кітапханада ескі журналдың бірінен Көктөбенің суретін көрдім. Ол кезде жұрт Көктөбені Верегина тауы деп атайтын. Сол кезде-ақ кесілмей аман қалған Шырша орманының қалдықтарын көруге болатын еді. Верегина горы ее так мы называли. И там еще были остатки леса, гребешок горы с елями. Расында бұл жоба қажет еді. Кеме қатынасының арқасында Қытайдың құлжасы Жетісу нанымен, ал Верный Қытай көмірімен қамтамасыз етілетін еді. Айтпақшы, Уалиахун Юлдашев бұл іске аса қызығушылық танытты. Мына құжаттардан көріп отырғанымыздай, сол уақытта Юлдашевтің Қытай аумағында тас темір шығаратын кәсіпорны болған. Именно на территории того периода. Бұл аумақ 1881 жылы Қытай билігіне берілген. Паклевский де Құлжада қалған шеберханасының білдектерін алып кетуден дәмеледі. Жалпы болашағы бар бұл жобаның іске асуы мүмкін тұғын. Бірақ Юлдашев инженер де өзінің қаржылай үлесін қосу керек деп қатаң талап қойды. Паклевский бір жылдан кейін қайтаруға уәде беріп, Колпаковскийден қарызға 1,5 000 рубль алды. Кеме қоғамы Англияға су көлігіне тапсырыс береді. Бұл оқиғаға қысқаша тоқтала кетсе, кеме жиналған күйінде теңіз арқылы Петерборға, одан кейін теміржолмен жайыққа жеткізіледі. Кейін көлік арбамен Ертіске дейін, одан кейін баржамен Семейге, соңында кеме Ләйлағына арбамен тасымалданады. 1882 жылдың көктемінде Колпаковский деген атауға ие болған кеме салтанат түрде өзенге түсірілді. Осынау ерекше оқиға Іле елді мекеннің маңында болды. Ал сәуірдің 21-де нан тиелген кеме Қытайды бетке алып жолға шықты. Хлебом отплыло в китайском направлении. Үшінші тарау. Жарқын болашаққа аттанған кеме. Жаңа шекарада тосқауылдар болуы мүмкін еді, бірақ генерал-губернатор Колпаковскийдің кеңесі бойынша кемеге дән тиелді.
Неліктен? Өйткені қытайлықтарға нан жетіспеді. Ал Іле өзенінің жартысы Қытайға тиесіледі. Жол бойында шабуыл болмас үшін, яғни қытайлар кемені тонап кетпеу үшін кемеге дән артылды. Көп жылдар бойы кеменің алғашқы сапары 1883 жылы болып делінген еді. Кейін мұрағаттығы зерттеу жұмыстарынан соң тұңғыш бағыт 1882 жылы ашылғаны расталды. Кеме 1882 жылы 4 мамырда Суйдун кеме жайына кедергісі жетті. Тауар сонда түсіріліп, 20 мамырда Ляйлағына қайт оралды. Балшық астында қалған тағы бір құпия. Бұл бір реттік акция болмаған. Колпаковский Құлжаға дейін 2 рейс жасаған. Кейін шамамен 600 шақырым жүріп Балқашқа дейін жеткен. Ағылшын су бөлігіне арналып Құлжада, Іле мен Жаркентте 3 айлақ салынды. Бірақ Іленің кеңістігі кеме бұрандасына шақ келмеді. Поклевский капитан машинист болып өз қызметін атқара жүріп жаз бойы кемеден түспеді. Рейс барысында кеме жолын зерттеді. Өзен арнасын өлшеді, жүзу барысын қадағалап күнделік арнады. Осының барлығы кеменің кемшіліктерін анықтауға мүмкіндік берді. Кеме суға тым терең шөбетін, бұл Іле жолына сондай-ақ бұранда аумағы өзен ағысының жылдамдығына сәйкес келмеді. Николай Ивлевтің өлке танушының олжасы кітабынан. Бұған инженер қамықпады. Корпусты үлкейтуге, сол арқылы тереңдікті азайтуға болады. Кеме бұрандасын дөңгелекке алмастырып, өзі жүретін баржа жасап, осылайша Алтай темірін пайдаланып жетілдірілген екі кеме құрастыруға болады. Поклевскийдің пікірі бойынша шетел темірінен Сібірдікі сапалы. Геологиялық зерттеулер Поклевский жоспар арқылы жанармай тауқыметінде шешуге болатынын растады. Мұндай барлау жұмыстары Қазақстанның барлық аймағында жүргізілді. Семей облысында, сонымен қатар Жетісу облысында да. Бұл шараларға саяси жер аударылғандар да тартылды. Міне, назар аударыңызшы, көмір кен орнын төменгі Іле болысының қазағы Төленді Саптыяқов ашқан. Поклевский генерал-губернаторға пайдасы мол жоба туралы баяндады. Тауар құны арзандайды, сол өлкенің саудасы жанданады. Ескі арықтарды қалпына келтіру үшін күріш өсіруге мүмкіндік береді. Су және жел қозғалтқыштарын арзан бағаға өңдеуге болады. Бірақ бұл арманның ешқайсысы орындалмады. Оған 1,5 мың рубль емес, 150 мың рубльға жетеді. Осыншама қаражат бөліп сұрады. Бірақ оған ақша бермеді, тіпті өзін онан сайын кіріптар етіп қойды. Қаражат іздей жүріп, Іленің осынау ертегісін жүзеге асыруға бірнеше рет оқталды. Бірақ мұны табиғат ананың өзі құптамады. Нәтижесінде мынау кеме апатқа ұшырады. Эпилог. Қаңырап қалған кеме жай. Іленің бірінші кемесінің тағдыры қайғылы аяқталды. Дауыл кезінде су көлігі жағаға шығып алды. Кеме қатты бүлінгендіктен ешкім оны қалпына келтірмеді. Жабдықтардың бір бөлігін сақтап қалуға мүмкіндік болды. Тіпті олар жөндеуге берілді. Семейдегі шеберханада кеменің бір бөлігі сақталды. Қазаны бар мына корпус Жаркентте қалған. Арқау негізіне құм төгілген кеме тағы 20 жылдай Іле кеме жайында тұрды. 1908 жылы жазылған құжатта Іле өзенінде кеме қатынасын дамытуды ұйымдастырмақ болғандардың ұрпағына арналған өсиет деп жазылған. Бірақ төңкеріске дейінгі тарихшы қателесті. Бұл ұлы арманшыл тұлғаға арналған ескерткіш еді. Сөзсіз бұл жобаның болашағы бар болды, бірақ сол кезде екі ел арасына тұрақты кеме қатынасын жалғыз адамның ұйымдастыру мүмкін емес еді. Тек 40 жылдан кейін осы бағытпен өзен көлігі қатынай бастады. Оның өзі мемлекеттің қолдауымен жүзеге асты. Іле кеме шаруашылығының өзеншілері навигацияны ашты. Осы жылы жүктердің көп бөлігін Іле өзені арқылы тасымалдауға тура келеді. Республика қалалары мен ауылдарында жүріп жатқан құрылыс жұмыстарына цемент керек. Іле өзені мен тауарлар Қытай Халық Республикасына жөнелтіледі. Кеңес одағының Іле өзендегі кеме шаруашылығы да ұзаққа бармады. Қайта керісінше, су астында қалған қала, шіркеу мұнарасы, жүзетін табыттар туралы түрлі құпия
қауесет онан сайын өрби түсті. Қапшағай су қоймасының пайда болуы өз алдына шекенгі ме?